қандай фигура түсті? Иә, төртбұрыш түсті, иә. Екінші топқа тіктөртбұрыш, үшінші топқа үшбұрыш түсті. Яғни, енді осы жерде біз психологиялық ахуал тудырып жіберейік. Яғни, сендер осы үшбұрышты таңдаған балалар қандай екенсіңдер? Көшбасшылық қабілеттері өте жоғары деңгейде деп есептейміз. Ал тіктөртбұрышты таңдаған ортаңғы топ, яғни жаңа идеяға жақын, білуге құмар, ізденімпаз оқушылар сол жерге жиналған екен деп есептейміз. Ал шаршыға таңдаған оқушыларымыз еңбекқор, төзімді деп есептелінеді екен. Яғни бұл психологтық тұрғыда дайындалған дүние екен. Енді балалар, біз жаңа сабақты бастамас бұрын әдеттегідей үй тапсырмасы бізде. Бұл яғни табақтарды әдісі бойынша әр топтан бір оқушы менің қолымдағы мына жерде табақтың ішінде сұрақтар берілген. Сол сұрақтарды алып, нақты дұрыс жауап берулеріңізді сұраймын. Мысалы, мына топтан Ясин, ала қойдырым. Еріктеу сөздер құрамына қаншаға бөлінеді? Құрамына қарай. Екіге бөлінеді. Қандай? Еріктеу сөздер және бейнелеуші сөздер. Құрамына қарай ма? Жоқ, бастапқы, иә, жауап беруге ғой. Дара және күрделі. Дұрыс айтасыңдар, дара және күрделі. Шатастырып алмаймыз, ол мағынасына қарай, иә? Мәңгілік ел, бірлік, бір тағдыр. Осы сабақтағы оқу мақсаты жанрлық және стильдік ерекшеліктеріне сай көркемдегіш құралдарды орынды қолдана отырып, шағын мақала, ой толғау, әңгіме құрастыру. Бүгінгі сабақта сендер нені білесіңдер? Тыңдалған әріптің мазмұнын түсінесіңдер. Ұсынылған ақпарат бойынша мәлімет аласыңдар. Ол туралы не білесің? Мәңгілік ұлттық идеясының маңызы қандай? Осы сұрақтарға жауап берейік. Мәңгілік ел дегеніміз не? Ол туралы не білесің? Елбасымыздың біздің бір ғана отанымыз тәуелсіз Қазақстан. Біз болашаққа көз тігіп, тәуелсіз елімізді мәңгілік ел етуді мұрат қылдық. Осы идеяны әрқайсымыз сезініп, өмірлік сабақ ретінде түйсек, осы жолда бар әлеуетімізді салсақ, 2050 жылы мұрат еткен мәңгілік елге жететінімізге сенімдімін. Ең алдыларындағы топтардың аты, мысалы, бірінші топты кеше, бүгін, ертеңге қойдық деп ойлайсыңдар. Өйткені біздің осы 30 жыл тарихымызда аяқ астынан біз осындай тәуелсіздікті алып қала қалған жоқпыз, иә? Бізде қаншама кешегіміз, тарихымыз, бүгінгіміз және ертеңіміз бар. Енді ол үшін бізде балалар кіріктірілген сабақ болғандықтан бізде 4 пән кіріктіріліп отыр, яғни негізгісі қазақ тілі, математика, биология және дене сабағы. Сондықтан мен сөз кезегі өздеріне математика пәнінің мұғалімі Мақпал апайларына беремін. Осы кешегі туралы Мақпал апайларына сөз қозғасын. Сәлеметсіздер балалар, сіздермен бүгін сендермен осы қазақ елінің кешегі өткен тарихы бойынша сандармен жұмыс жасаймыз. Ол үшін мен сіздерге алдарынан мынандай қағаз ұсындым және де үлкен плакат бердім. Осы плакатты ала қойыңыздар. Және бұл плакатқа біз дене тілі сабағынан қандай жұмыстар өткіземіз? Қандай жұмыстар? Олай болса, біз сендермен тең белді одан кейін қазақ елі Ресей құрамында едік қой. Одан кейінгі бөлікке Ресей құрамындағы енген уақыт жазасында. Ең жоғарыда қазақ хандығының құрылуы. Қазақ мемлекетінің құрылуындағы жылды жазамыз. Демек математика сабағында біз сендермен тек жылдармен жұмыс жасаймыз. Түсінікті ғой? аралығындағы 1 миллион халық, 300 мың әскер. Енді бұл жерде 1465-1466 жылдар қандай не болып еді? Ол қазақ хандығының құрылуы болып есептелінеді. Кім құрды ең алғашқы? Жәнібек хан мен Керей хан. Ой, жарайсыздар. Қол-қол бақтайық бар. Қандай жылдар тақтыңдар сіздер? О, айтады, қағаздарда.
2017 жылы, ол 17 ақпан 1917 жылы. Сәт болған жылы 4 қазан 1920. Бүгінімізге көз жүгірту үшін Мақпал апайға сөз тізгінін берейік. Good morning, children. How are you? I'm fine, thank you. Thank you. My name is Maqpal Sarbakasova. I am biology teacher. Бүгінгі балалар, енді бүгінгі күнде елімізде қандай жағдайлар болып жатыр? Карантин болып жатыр дейді, иә? Сосын коронавирус, иә? Бізде көптеген жаңағы инфекциялық жаңағы аурулар жүріп жатыр, иә? Енді осы сабақты бастамас бұрын балалар, мен бүгін сіздермен Бесағаш ауылдық терапевт дәрігері Қасымбекова Айжан дәрігермен сұхбаттасып келдім. Бүгін мен Бесағаш дәрігерлік амбулаториясының мобильді группасының дәрігері Назарова Меруерт Божбанбаевнамын. Және осы коронавирус инфекциясымен айналысып жүргеннен кейін, коронавируспен ауыратын науқастарды бақылап көріп жүргеннен кейін, өз тәжірибемде болған жалпы мағлұмат жайлы сіздермен бөліскелі отырмын. Коронавирус дегеніміз не? Коронавирус ол РНК құрамдас вирус. Ең алғашқы өршуі Ухань қаласында 2019 жылдан басталған. Коронавирус деген қалай жұғады? Коронавирус кез келген екі адамның бір-бірімен қарым-қатынасы кезінде, түшкіру, жөтелу, немесе сөйлеу кезінде ауыздан немесе шырышты қабаттардан бөлінген кез келген сілекейлер аэрозоль арқылы ауаға тарап, сол тараған вирустар кез келген заттардың бетіне қонып, солармен жанасқан кезде ұстап, қолға жұқтырып, теріге жұқтырып, ары қарай солай өте тез жұғатын вирустың бірі. Елімізде осы пандемия қалай жүріп жатыр, одан қалай сақтануымыз керек екенін, оның алдын алу жолдары туралы сіздерге қысқаша тыныс алу мүшелеріне қандай мүшелер жатады? Бірінші, мұрын, ауыз, кеңірдек, өкпе, жақсы, жарайсыңдар, very good. Енді балалар, осы бізге жаңа ауа арқылы инфекция, ауадан инфекция мұрын арқылы өтеді да, бізге жұтқыншақ арқылы өтіп, біздің өкпемізде не істейді екен олар? Қонады екен. Өкпені сол жерге зақымдап, сол жерден ірің пайда болып, адамның жағдайы не істейді? Нашарлайды, тыныс алуы не істейді? Оларға қос тілде айтып көрейікші кәнекей. Маска, антисептик, маска немесе бетперде дейміз, масканы дұрыс. Good, very good, өте жақсы, тамаша. Енді балалар, сіздерге осы елімізде болып жатқан, бүгінгі күнде болып жатқан коронавирус туралы қысқаша осы 3 топқа тапсырма беру арқылы сіздерден білсек, өз ойларыңызды білсек. Енді мен әртүрлі жерге жазып, тақтаға шеңбер ұрсаңыздар. Екінші топқа ковидтің пайда болуы ең алғаш қай жерде пайда болды, сол туралы осы 3 бұрышқа жазып, шеңбердің жағына қойсаңыздар. Келесі топқа осы ковидтің біздің қоршаған ортаға қандай әсері болды, сіздер үшін қандай әсері болды, сол туралы осы фигураларға жазып шықсаңыздар. Тәні сау демекші,
кезекті Айдын ағайларымызға береді. Ал жақсы балалар, келесі кезекті көңілді жаттығуға берейік. Барлығымыз орнымыздан тұрайық. Ал балалар, шаршаған боласыздар, кішкене сергітіп жасайық. Ол үшін бірінші допылдақтар ойнайық, сұрақ жауап бойынша. Қазақ тілі пәнінің мұғалімі Гүлман апайдан кезекті береді. Балалар, тарихымыздың кешегісіне үңілдік, мемлекетіміздің, еліміздің тарихына бүгінгі жағдай күйі туралы онымен де таныстық. Енді болашағымыз, ертеңіміз туралы айту үшін біз алдымен өзіміздің ойымызды жеткізу мақсатында жазу тапсырмасын орындасақ деп тұрмын. Яғни, мәңгілік ел ұлттың ұлы мұраты тақырыбында шағын ой-толғау жасап, сөз саны 50-60 жеткілікті. Енді бұл тапсырмада сендерде бағаланады, яғни дескрипторы тақырыпты түсінеді, еліміздің болашағы туралы ой қозғайды. Кәнекей уақыт басталды, дәптерлерімді ашып, күндіретін тақырыпты ой толғаудың тақырыбын жазып отырып бастайды. Мәңгілік ел Қазақстан. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Қазақстан 2050 стратегиясын құрған. Бұл стратегия еліміздің мәңгілік ел деген атқа тұратындай болатынына дәлел. Қазақ елі ешкімге тәуелді емес, күн санап, ай санап гүлденіп келе жатыр. Осындай ел болуымыз ата-бабамыздың еңбегі және асыл арманы. Ел үшін, жер үшін, болашақ ұрпақтары үшін өз өмірлерін қиды. Сондықтан да ата-бабамызға алғысымыз шексіз. Мәңгілік ел ұрпақтарға берілген сый. Мәңгілік ел ұлттық идеясының негізгі мәні, мәңгілік мақсат мұраттарымыз бен мәдени-рухани құндылықтарымызға негізделген, мемлекет құрушы қазақ халқы мен өзге де ұлттардың ұлттық идеяларын бір арнаға тоғыстыратын, идеология арқылы қалыптастырылатын қазақ ұлттық мемлекеті. Мәңгілік ел ұлттық идеясы дегеніміз, яғни өткенімізден сабақ ала отырып, болашағымызды баян ету жолындағы хақ мұраттарымыз, болашағымыз жарқын болсын деп тілейік. Ал балалар, біздің сабағымыз осымен аяғына жетті. Олай болса, әр алған жұлдызшаларыңды, смайликтеріңді әр топпен, өз топашылармен санаңдар. Сол бойынша біз сендермен бірінші, екінші және үшінші орынды белгілейтін боламыз. Алгебра, қазақ тілі, дене шынықтыру, биология сабақтарының кіріктірілген ашық сабағымыз осымен аяқталды. Сендердің болашақтарың жарқын болуын тілейміз. Сау болыңдар.